Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен жүзеге асқан туған жерге тағзым акциясы өз жемісін беруде. Алғадан шыққан азаматтар бұл акцияға үн қосып, игіш жасады. Кәсіпкер Жеңіс Тайбөкеніп өз оқыған нөмірі алға мектеп бақшасына қомақты қаржы бөліп, жөндеу жұмыстарын жүргізіп берді. На минимум агам, сирикпай, без на ушколга келдик, на без баланс, жениз командировка де, шетелигетте. Тайбөкеновтердің есімі елімізге жақсы таныс. Мұнайгаз саласында қызмет көрсетумен айналысады. Ел дамуына үлес қосқан үшін 2014 жылы елбасының парыз сыйлығын иеленді. Балам жениз. Маған айтқан пап. Папа атамның мен тұңғыш бала немересі ол первенец. Біз бөтенше жасайық деп, қалай жасайсың. Мынау школға бар, бір жақсы зат, жақсы кабинет, жақсы ремонт жасайық, сосын оборудование, инструмент алып, мынау балдарға вот это память болады деп. Алға мектеп бақшасында білім алған Жеңіс Тайбөкенов балалардың арманын орындап, оқу сыныбын сыйға тартты. Технология кабинеті заманауи станоктармен, жұмыс үстелдерімен, шкафтармен және қажетті аспаптар жиынтығымен жабдықталды. Мынау кабинет, мынау балаларымыз жасаған кабинеттер ғой. Біздің уақытта сондай кабинеттер болған жоқ та. Бір табуретка болды, напильник болды, мұғалім. Табуретка жасаңыз, скворечник жасаңыз, мындай станоктар қаяқта, ол бізге жетпейді ғой. Қазір балдарға рахат қой, бәрі бар, қандай баламыз қандай станоктарды алды, сверлильный станок қандай. Балта жасадық, балға жасадық, скворечник жасадық, немножко лентяй болдық қой, честно айтқанда. А история, география, жақсы предметтер болды. Кәсіпкер алдымен бөлмеге жөндеу жүргізіп, есік терезелерін жаңартты. Ресейде жасалған 15 станокты Мәскеуге арнайы тапсырыс беріп алдырған. Бұл тартуға ол 7 миллион теңге жұмсады. Еңбек түбі береке. Кәсіпкердің бұл мектепке егіс жасауы бекерден бекер емес. Өйткені өзінің туған атасы, Ұлы Отан соғысының ардагері Қотырбай Тайбөкенов осы білім ордасында 40 жылдан аса еңбек етіп, еңбек және әскери дайындық пәнінен сабақ берген. Былтыр ұлағатты ұстаздың 100 жылдығын арнап, ұрпақтарына жеке ескерткіш тақта орнатылды. Соғыс ардагері Қотырбай Тайбөкеновтен 7 бала тараған. Бүгінде әр салада еңбек етіп жүр. Олардың барлығы да осы қара шаңырақта білім алған. Вот такой вот у нас был скворечник, братан. Вот здесь птичка у меня басма. Вот птичка. Вот сондай, мындай еңбек. Сабақта сондай скворечник жасадық қой біз. Ағазданы қара, қандай станок жүр. Көрсетейін мен, көрсетейін мынау балдар жасайтын қарай. Мынау рубаны капризной, міне токарный станок, мынау дерево обрабатывающий станок. Зубр это белорусский. А ну. О! Деревяшка, бәрі. Қотырбай Тайбөкенов қызыл әскер қатарына 1937 жылы шақырылып, арада бір жыл өткен соң тарихта Жапон соғысы аталған Хасан көлі маңында жау әскерін талқандауға қатысқан. Кейін фашистік Германияға қарсы соғыста болады. Елге оралған соң ұзақ жылдар алға мектебінде сабақ береді. Ел дамуына үлес қосып жүрген ұрпақтары ата есімін қашанда биік ұстайды. Ардагердің 100 жылдығына арнап өткен жылы немересі мектепке тарту жасады. Баяғыда біз ескі кабинетте өзіміздің қолымызбен істейтін едік. Ал жаңа кабинетте біз өзіміз қазіргі заманауиға сай құрал жабдықтармен істейміз. Мысалға мына мысықты біз станокпен істедік және бұған біраз уақыт кетті. Осын бұл не құрал жабдықты басында біз түсінбейтін едік. Ағайымыз біртіндеп түсіндіріп біз ұғып кеттік. Және де алдағы уақытта ата-анама, достарыма осындай бұйымдар жасап, сыйлық қылып беруге. Оқушылардың технология пәнін жақсы көретіні анық байқалып тұр. Өйткені олар мына заманауи технология арқылы қарағаш пен аққайыңнан қолөнер бұйымдарын жасаған.
Мысалы, мына сөреден домбыра, тақтайша сияқты кәдесыйларды көруге болады. Өмір бойы балаларды еңбекке баулығандықтан оның ісі жалғасын табуы тиіс дейді ұрпақтары. Жеңістай Бөкеновтің бұл ізгі ісі үлгі тұтарлық. Мұндай шеберхана ауданның бірде-бір мектебінде жоқ дейді еңбек пәнінің мұғалімі Серікбай Текеш. Мектебімізге биыл үлкен жаңалық технология кабинеті осындай үлкен құрал жабдықтармен жабдықталып, біздің балаларымызға үлкен қуаныш сыйлады. Айта кетер болсам, мына жерде станоктар жайында. Осы станоктарда біздің балаларымыз жақсы жұмыстар жасап, үлкен конкурстарға қатынасып, жүлделі орындар алып жатыр. Осы спонсорлық көмек көрсеткен Қотырбай ақсақалымыздың балаларына біздер үлкен алғысымызды айтамыз. Алдағы уақытта да біз оқушыларымызбен үлкен жұмыстар жасап, белсенді қызмет атқарып, осы ақсақал ағамыздың беделін көтеруге біздер атсалыса береміз. Үлкен рахмет айтамыз осы технология кабинетіне жабдықтап бергеніңіз үшін. Атасының жолын қуып, оқуда озат болған Жеңістай Бөкеновті ұстаздары мақтан тұтады. Мектепте оқып жүріп, қоғамдық шараларға белсене қатысқан. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсете білген жан. Жеңіс Қуандықұлы бұл мектепте оқыған кезінде өте жақсы оқыған, үздік, алғыр, зерек, жан жақты, үлкенге құрмет көрсетеді, кішіге ізет дегенде кішіге сондай қарапайым қамқорлық көрсете отырып, сондай өте жақсы оқушы болған. Соның нәтижесі міне қазіргі таңда бұл биіктен көрінген Қазақстанымыздың жақсы беделді азаматы. Бұл мектептің түлектері әр жыл сайын өз мүмкіндіктерінше мектепке демеушілік көмек көрсетіп, қамқорлық акциясы аясында өздерінің қол ұшын созып көмек көрсетіп отырады. Жеңістай Бөкенов туған жердің көркеюі мен қарыштап дамуына сүбелі үлес қосты. Мұндай патриоттық сезімді қалыптастыру мен нығайту елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында кеңінен айтылған. Кәсіпкер осылайша туған өлкеге деген сүйіспеншілікті іспен дәлелдеді. Тағдырдың тәлкегіне не шара? Мүгедек жандар мүмкіндігі шектеулі болса да өмірге құштар, ал оларға қол ұшын созу қоғамның міндеті. Алға ауданына қарасты Есет Батыр ауылының тұрғыны Тимур Жәнібеков туған жерге тағзым акциясы аясында егіс жасады. Ол өзінің ауылдасы сал ауруына шалдыққан Жансерік Кенжалинге үйіне жылу жүйесін орнатып берді. Апал, Жансеріктің жағдайы қалай қазір? Қалай, көңіл күйі қалай? Далаға шыққан жақсы көреді-ау деймін. Елбасының туған жер бағдарламасына ауыл тұрғындарда қолдау білдірді. Есет Батыр ауылында дүниеге келген Тимур Жәнібеков ел қатарлы еңбек етеді. Бала күннен жарымжан жандарға көмектесуді армандаған ол, бос уақытында мүмкіндігі шектеулі Жансеріктің жағдайын сұрап баруды әдетке айналдырған. Күн түн демейді, үнемі қолғабыс етеді. Қайырымдылық адамгершілік белгісі. Оны жасаған адам ешқашан кедейленіп қалмайды, деді Тимур. Мен өзім осы ауылда туып өстім, Есет Батыр Көкіл ауылында. Енді өзіме келетін болсам, мен осындай Жансерік сияқты ауылда мұқтаж жандарға көмектескенді жақсы көріп тұрам. Неге десең, бұл ойлаймын, енді әркімнің өзінің тұла бойында қалыптасқан нәрсе деп. Енді білмеймін, өзімнің бір сондай ойым бар. Сол жаңағыдай естіген бойда апай көмекке мұқтаж екен деп, сол мұқтаждықты пайдалана отыра, сол Жансерікке бір көмегіміз тисін деп, Жансерікке келіп көмегімізді беріп, не болса да меніңше ойлаймын, қазіргі уақытта жастар осындай бір игі іс, өзімді негізі игі істермен қолым босаған бойда енді бір өзім бір пайдалы нәрсеге уақытымды жұмсаған келіп тұр. Себебі қазір уақыт деген мықты тез өтіп кетеді барлығы. Сол себептен осындай жандарға көмектескім келіп, жастарды ауылда мысалы осындай нелерді көріп, шамал көмектерін бос уақыттарын босқа жібермей көмектесіп, осындай жандарға тек өздерінің тек пайдаларын тигізсін деп деген ойдан. Сол себептен осы жаңағыдай айтып тұрмын, сыныптасым жаңағы түйесін жеткізген деген жігіт екеуміз осы Жансерікке
көмектескенбіз. Ол енді белгілі бір себептер жұмыс ба бойынша ол келе алмай қалды. Енді болашақта енді өзім ойлайм, осындай игі істермен айналысқан дұрыс деп. Себебі бұндай игі істерге қолдан келгенше көмектесемін. Бұндай неге мұқтаж жандар көп. Сол себептен болашақта мен осындай жандарға бір көмектесіп, өзімнің пайдам тигізгенін жақсы көріп тұрамын. Сол себептен алдағы уақытта осындай істермен қолдан келгенше айналысқанды жөн деп санаймын. Өмірдің кермет дәмін татып, тағдыр тәлкегіне түскен Жансерік туғаннан сал ауруына шалдыққан. Анасы жалғыз болғандықтан оны тазауаға серуендету үшін қиындық тудырады. Жағдайы нашар, қара суық үйде отырған жарымжан жанның халі назардан тыс қалмады. Атымтай Жомарт Жансеріктің үйіне жылу орнатып, азаматтық танытты. Тимурға рахмет, бақытты болсын, дендері сау болсын. Мына баламның сау болсын. Әлеумет әлеуетіне бейжай қарамаған Тимурдың бұл егісіне көпшіліктен риза болды, алғысын жаудырды. Ол болашақта кәсіп ашып, кембағыл жандарға қолдау көрсетсем дейді. Қалай, бұйылғы біздің Рамазанның алып берген инструменттерінен пайдаланып жатырсыңдар ма? Ой, айтпа, сіздердің арқаларыңызда өте біраз байқауларға қатысып жатыр оқушылар. Іште біраз инструменттерді ойнап, бұрынғы ойналмаған заттарды ойналып, сіздердің арқаларыңызда кеше ғана. Дарында талантта ауылдан шығады. Өзінің бала күнгі арманы орындалмаса да, бүгінгі балалардың тілегін жеткізді. Кәсіпкер Жалғасбай Ғайыпбаев туған жерге тағзым акциясы аясында өзі қызмет етіп жүрген ауылының мәдениет үйіне ерекше тарту жасады. Жалғасбай Ғайыпбаев Есет Батыр ауылында ауыл шаруашылығы саласының дамуына үлес қосып, 3 жылда еңбек етті. Қазір Рамазан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің учаске басшысы. Ол серіктестік атынан ауылдық мәдениет үйіне музыкалық аспаптарды сыйға тартты. Игі іске 400 мың теңге жұмсады. Жас кездегі, бала кездегі арман сол әншілікке қызығып, соған қызығасын, өнерге қызығасын. Біз ол өнердің жолын ұстай алмадық. Дегенмен осы салаға жұмысқа кетіп, бұл жәрдемді көрсеткендегі мақсат осы ауылдың бір мәдениеті өссін, балдардың талантын ашсын, елге халыққа таныссын осы ауылды деген мақсаттағы беріліп атқан жәрдем ғой. Енді сол біздің өзіміздің арманымыз орындалмаса да, осы балдар көрініп халыққа, осылар әнші болып елге халыққа шығып танысып атса, біздің арманымыздың орындалған деп есептейміз ғой. Бала күніміз, жастық шағымыз есімізге бір түсті ғой. Осындай ауылдың таланттары шығып, біздің елімізді, ауылымызды, елімізді халыққа, дүниежүзіне таныстырып атса, сол ғой біздің арманымыз. Жалғасбай Ғайыпбаевты елді мекен жұрты мақтан тұтады. Өскелең ұрпаққа үлгі болған азаматтың бұлысы ауыл болашағы үшін жасалды. Әсіресе жастарға тәрбиелік мәні зор болды. Бір елді тану үшін оның мәдениеті мен өнерін көрсеңіз жеткілікті. Мәдениет саласының дамуына үлес қосқан ауыл азаматының болысы көп келгі. Кәсіпкер алдағы уақытта да туған өлкесіне игі іс жасайтынын айтады. Осымен туған жерге тағзым хабары тәмам. Келесі аялдамада жүздескенше.